Ән көңілдің ажары. Тұғылдық өрендер бір мектеп бір ән аясында әуелете ән шырқады. Олар көнерген әндерді хормен орындады. Ескі әуенді есті тыңдармандарға жеткізді. Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектеп 1962 жылы салынып, сол жылы қолданысқа берілген. Ал 2020 жылы оқу ордасы күрделі жөндеуден өтті. 11 жылдық білім ордасында оқитын оқушылардың барлығы дерлік жан-жақты дамыған. Балалар тек білім алып қана қоймай, өнер мен спорттан да хабардар, дейді мектеп директоры Архат Бекхазин. Енді оқу жылының мына жаңа 2022-23 оқу жылында бізде жаңадан қолымызға алып жұмыс істеп жатқан жоба деп атаймыз. Енді үйірмелер 14 үйірме жұмыс істейді мектепте. Оның ішінде білім бойынша және химия, физика пәні бойынша қазіргі уақытта актуалды болып тұрған ағылшын тілі пәні бойынша осы пәндер бойынша жаңағы үйірмелер жүреді. Сонымен қатар оқушылардың, білім алушылардың жаңағы өнерін дамыту үшін, спортты қабілеттерін дамыту үшін басқа да үйірмелер, спорт секциялары жұмыс істейді. Үлкен қоңырау кезінде 438 оқушы біріксідей Абайдың әнін шырқады. Олар мектеп дәлізінде естендерді жаңғыртты. Бізде қазір домбыра дастан деген үйірмеміз бар. Әзірге қазір 10 оқушы, өйткені біздегі домбыра аспап жетіспегіне байланысты. Енді келекеде онбайдың көбейтеміз. Соң қор бар осы мектепте жоба бойынша. Жеке де жәнегі вокалдықты топтар бар. Қазір бір ән, бір жоба бойынша бізде Абай атамыздың желісінен жарғай әні орындалуда. Мектепте бірнеше үйірме жұмыс істейді, соның бірі бір мектеп бір ән жобасы. Мысал үшін атап атайтын аудан бойынша бізде қолға алынып жатты, соған ат салып жатқан Уәлиханов атындағы орта мектебі, ол бір мектеп бір ән деген жобамыз бар. Басқа да хор, би үйірмелері, басқа көлеңкелі би, тағы сурет үйірмесі жаңағыдай қолға алынып, мұғалімдер өздері балалармен және жұмыс атқарып жатыр. Жобаның басты мақсаты жас ұрпақты әнге, өнерге баулу. Мәдениеті озық елдің ғана шамшырағы айналасына нұрын шашпақ. Мадина Сүлейменова, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.